Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер! Бүгінгі өтетін көлік құралдарының қауіпсіздігі және сенімділігі пәні бойынша бірінші зертханалық жұмыстың тақырыбы жүргізушінің жұмыс орнынан жолғыштықты бағалау. Жұмысты әзірлеген көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының оқытушысы Исабаев Мадисан Цыбаевич. Біздің жұмыстың мақсаты дәрісте алған теориялық білімдердің тереңдету және көлік құралдарының қауіпсіздігі мен сенімділігі туралы практикалық дағдыларды қалыптастыру. Келесі слайдта практикалық жұмысты орындау ретімен танысамыз. Бірінші, практикалық жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтермен танысу. Келесі, практикалық жұмысты орындау шарттармен танысу. Келесі, шолғыштықты бағалау кезінде қолданылатын аппаратурамен танысу және шолғыштықты анықтау әдістемесін зерделеу. Жұмыстың мазмұны. Шолғыштықты бағалау және өлшеулер жүргізу әдістемесі үшін қолданылатын аппаратураны зерделеу. Келесі, эталондық контур көмегімен фото түсірімдер, панорамалық фотосуреттер бойынша шолғыштықты бағалау. Шолғыштық көрсеткіштерін есептеу және оларды норматив көрсеткіштермен салыстыру. Зертханалық жұмыс бойынша есеп беруді рәсімдеу. Келесі слайдта кіріспеге келетін болсақ, біз білеміз, жол қозғалысының қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін автомобиль құрылымына үлкен мән беріледі. Техникалық жағдайлардың қанағаттандырмауы немесе құрылымындағы жетіспеушіліктер жол көлік оқиғасының болу ықтималдығын жоғарылатады. Автомобиль қауіпсіздігінің бірнеше түрі болады. Олар автомобильдің белсенді қауіпсіздігі, автомобильдің сылбыр қауіпсіздігі, автомобильдің апаттан кейінгі қауіпсіздігі, автомобильдің экологиялық қауіпсіздігі. Бірінші, автомобильдің белсенді қауіпсіздігі бұл жол көлік оқиғасының болу ықтималдығын елеулі төмендететін немесе болғызбайтын көліктік амалдар құрылымының қасиеті. Автомобильдің сылбыр қауіпсіздігі бұл жол көлік оқиғасының қатысқандар үшін зардап ауырлық салдарын транспорттық амалдар құрылымының қасиеті. Автомобильдің апаттан кейінгі қауіпсіздігі бұл жол көлік оқиғасының кейінгі аялдамалардағы ауырлық салдарын төмендететін автомобиль қасиеті. Соңғысы, автомобильдің экологиялық қауіпсіздігі. Бұл қуат көзін үнемдеуді қамтамасыз ететін және қоршаған ортаға кері әсерін төмендететін транспорттық амалдар құрылымының қасиеті. Соны жаттап білулерің керексіңдер. Келесі слайдта шолғыштық дегеніміз не екенін түсінеміз. Шолғыштық дегеніміз оның қозғалыс жолы мен қауіпсіз қозғалысқа кедергі жасауы мүмкін нысандарды көрудің объективті мүмкіндігін анықтайтын конструкциялық қасиеті. Ол ең алдымен терезе өлшемдері, ені және шанақ тіректерінің орналасуы, жүргізушінің терезеге шыны тазалайтын аймақ мөлшеріне, жуғыштар конструкциясына, шыныларды жылыту және үрлеу жүйелеріне, сондай ақ артқы шолу айналарының орналасуына, санына және өлшемдердің қатысты орнауы сияқты факторлармен анықталады. Шолғыштықтың оптималды бұрыштарын анықтаған кезде ол жүргізушіге жолдың өтер бөлігінің үстінде орнатылған бағдаршамның белгілері мен басқа да жол сигналын көрінуін қамтамасыз етеді. Автомобиль шолғыштығының оптимальды бұрыштары горизонталь жазықтықта жүргізуші жоспардағы автомобильдің жолдың қисық сызықты учаскелерімен қозғалыс кезінде, жол қиылыстары мен қиылыстардың өту кезінде, маневрларды орындау кезінде нысандарды көре алатындай болуы керек. Келесі слайдта автомобиль горизонталь алаңға қойылады. Фотокамера оның объективтің алдыңғы линзасының ортасы Б нүктесіне орналасу үшін жеткілікті қаттылықсыз қамтамасыз ететін координаталық кронштейн көмегімен жүргізушінің орындығының үстіне орнатылады. Фотокамера деңгей көрсеткіш бойынша горизонталь күйде бекітіледі. Міне осы нүктеде фотокамера орнатылады. Өлшегіш рейканың сыналатын автомобильдің алдыңғы бамперден 10 метр арақашықтықта оның Б нүктесі арқылы өтетін вертикаль жазықтыққа және автомобиль симметриясына параллель жазықтықта орналастырып бекітеміз.
мына автомобиль алдындағы өшегіш рейка. Келесі слайд. Б нүктесінің жол бетінен жоғары орналасу биіктігіне өлшем жүргізу керек. Өлшегіш рейканың көлденең жылжымалы тақтайшасын жол бетінен Б нүктесінің биіктігінде орнату қажет. Шолғыштық панорамасын суретке түсіруді автомобильдің алдыңғы терезесі арқылы жүргізу. Келесі слайд. Суретте көрсетілген эталондық контур. Ол бізде алдыңғы терезе. Жел жақ терезесіне суда ерітілген борын тағын жағып, шыны тазалағыштарда жұмыс қалпына келтіру. Шолғыштық панорамасын суретке түсіруді шыны тазалағышпен тазаланған алдыңғы терезенің аймақтарын арқылы жүргізу. Шолғыштықты автомобильдің алдыңғы терезесі сондай ақ шыны тазалағышпен тазаланған алдыңғы терезенің аймақтары арқылы бағалау эталондық контурлардың көмегімен панорамалық фотосуреттер бойынша жүргізіледі. Келесі слайдта біз эталондық контурын салынған таза шыны және тазартылған шыны көріп жатырмыз. Көрінбейтін аймақтардың өлшемдерін бағалау қатарлас градустық тордың көмегімен фотосуреттер бойынша жүргізіледі. Эталондық контур мен полярлық градустық тордың масштабын фотосурет масштабына сәйкес келу керек. Масштаб фотосуреттің сызықтық өлшемі оны бұрыштық өлшеміне бөлуден алынған бөлінді ретінде анықталады. Мысалы, егер фотосурет өлшемі горизонталь бойынша 240 мм болса, ал бұрыштық өлшемі 120 градус құраса, онда берілген фотосурет үшін 1 градус 2 мм сәйкес келеді. Эталондық контур фотосуретке келесі түрде салынады. Шкала бойынша 0 градус сәуледе 30 градус сәйкес келетін нүкте жатыр және сол арқылы центрі 0 нүктесіне болатын. 26 градус және 349 градус көрші сәулелермен қиылысқанға дейін доға жүргізіледі. Шкала бойынша 180 градус сәуледе 60 градус сәйкес келетін нүкте жатыр және сол арқылы центрі 0 нүктесіне болатын 167 градус және 186 градус көрші сәулелермен қиылысқанға дейін доға жүргізіледі. Шкала бойынша 90 градус сәуледе 17 градус сәйкес келетін нүкте жатыр және 349 градус және 186 градус көрші сәулелерде алынған нүктелері барыстық сызықтармен жалғасады. Эталондық контурдың шолғыштықты шыны тазалғышпен тазаланған шыны арқылы бағалау үшін біреуінен басқасында осылай салынады. 180 градус сәулелерінде шкала бойынша 25 градус және 55 градус сәйкес келетін нүктелер таңдап алынады. Эталондық контур аймағында автомобиль конструкциясының қандай да бір элементтері артқы көріністік ішкі айналарының шыны тазалғыштардың бөлшектеріне басқасы түспеу керек. Шыны тазалғышпен тазаланған шыныға арналған эталондық контур ауданы шыны тазалғыштар щеткасымен кем дегенде 95% тазалануы керек. Шолғышты көзбен бағалағаннан кейін шамалары кестеге енгізілетін нормаланатын көрсеткіштерді анықтау жүргізіледі. Нәтижелер осы таблицаға енгізіледі. Бізде таблицада горизонталь бойынша сол жақ тіркеуге немесе шыны тазалғышпен тазаланған аймаққа дейін бұрыш. Екіншісі горизонталь бойынша оң жақ тірекке немесе шыны тазалғышпен тазаланған аймаққа дейінген бұрыш. Үшіншісі вертикаль бойынша алдыңғы шынының жоғарғы бөлігіне немесе шыны тазалғышпен тазаланған аймаққа дейінге бұрыш. Төртіншісі вертикаль бойынша қақпақтық жиегіне немесе шыны тазалғышпен тазаланған аймаққа дейінгі бұрыш. Бесіншісі автомобиль алдыңғыдағы өлі аймақ көлемі А деп белгіленеді. Ілулі бағдаршамға дейінгі көрінудің минимум арақашықтығы. Алынған көрсеткіштер нормативтермен салыстырылады да, шолғыштықтың норматив талаптарына сәйкестігі туралы қорытынды жасалады. Осыдан кейін шолғыштықты жақсартуға мүмкіндік беретін конструкциялық өзгерістер ұсынылады. Қорыта келе, орындалған жұмыс бойынша есеп беру рәсімделеді. Келесі слайдта бақылау сұрақтары көрсетілген. Осы сұрақтарға жауап беру қажет. Бірінші сұрақ. Автомобиль шолғыштықтың қозғалыс қауіпсіздігін қамтамасыз етуде маңызы қандай? Екінші. Автомобиль ішінен шолғыштықты бағалау әдістері. Үшінші. Автомобиль шолғыштығының бағалау үшін қолданылатын аппаратура.
төртінші шолғыштықтың негізгі көрсеткіштері. Бесінші автомобильдің қандай конструкциялық параметрлері автомобиль шолғыштығына әсер етеді. Алтыншы эталондық контур қалай салынады. Жетінші өлшегіш рекан қызметі қандай. Сегізінші жүргізушінің Б көз нүктесі қалай анықталады. Алынған тоғызыншы алынған фотосуреттер бойынша шолғыштық қалай бағаланады. Және соңғысы жүргізуші көзінің орналасуы шолғыштық көрсеткішіне қалай әсер етеді. Осы сұрақтарға жауап беру керек. Назарларыңызға рахмет.